Apple экологиялық бастамаларды қолдау аясында арнайы баяндама жарылады. Онда ол өз өнімдерінде қайта өңделген материалдарды қолдана бастағанын хабарлады. Олардың қатарында қайта өңделген алтын, вольфрам, кобальт және сирек кездесетін жер элементтері бар. Америкалық компания өз өнімдерінде қолданылатын барлық материалдардың шамамен 20% қайта өңдеуден алынған мәлімдеді. Apple өнімдеріндегі барлық алюминийдің 59% қайталама көздерден алынған, ал көптеген жағдайларда құрылғы корпустары барлық 100% қайта өңделген алюминийден жасалған. 2025 жылға қарай компания өз өнімдерінің қаптамасындағы пластиктен толығымен құтылуды жоспарлап отыр. 2021 жылы оның үлесі небәрі 4% болса, 2015 жылдан бастап бұл көрсеткіш 75%-ға азайды. Айта кетейік, дайын өнімге қайта өңделген шикізатты пайдалану тиісті материалдарды өндіруді азайтуға мүмкіндік береді. Мұның әрине экологияға оң түсі мол. SpaceX аэроғарыштық компаниясы Starlink жобасы үшін 53 шағын спутниктен тұратын Falcon 9 зымыранын ұшырды. Кейп Канаверал ғарыш айлағынан ұшыру жергілікті уақыт бойынша 13:51-де өтті. Тікелей көрсетілім SpaceX-тің ресми сайтында жүргізілді. Falcon 9-дың бірінші сатысы іске қосылғаннан кейін 9 минуттан соң Атлант мұхитындағы қалқымалы платформаға қонды. Бұл тасымалдаушы зымыранның ғарышқа 12-ші рет ұшуы. Starlink бұл SpaceX-тің шағын спутниктер жүйесін құру және пайдалану жөніндегі жобасы. Ол бүкіл жер шарын жоғары жылдамдықты гигабитті интернетпен қамтамасыз етуге, әрі планетаның ең шалғай бұрыштарын да интернет желісіне қосуға мүмкіндік береді. Осы мақсатта компания 2019 жылдың мамыр айынан бастап орбитаға 2300-ден астам шағын спутниктерін орналастырды. Барлығы 12000-ға жуық аппаратты орналастыру жоспарланып отыр. Volvo компаниясының электромобильдерге мамандандырылған бөлімі Polestar өзінің су жаңа Polestar 3 атты электрлік жол талғамайтын көлігін көрсетті. Жаппай өндірісі 2022 жылы жоспарланған электрокар премиум санатында жатады. Және де онымен бірге Tesla Model X, Audi e-tron, Mercedes-Benz EQC, Rivian R1S және Fisker Ocean сияқты көліктермен бәсекеге түспек. Бір қызығы, Polestar 3 ақшының Чарльстон қаласындағы Volvo зауытында жиналды. Жаңа өнім Polestar 2 седанынан гөрі жақсы басқаруды ұсынып қана қоймай, сонымен қатар автомобиль жолдары үшін автономды жүргізу жүйесімен мақтан алады. Бұл мүмкіндік люминерк шығарған лидар сенсорын қолдану арқылы жүзеге асырылады. Ол сонымен бірге Volvo автомобильдерінде автономды жүргізу функцияларын жүзеге асыру үшін компоненттерді жеткізеді. Өз қызметін қарапайым Volvo суббренд ретінде бастаған Polestar соңғы жылдары нарықтағы өте қызықты электромобиль өндірушілерінің біріне айналды. Компания жақында қор биржасына шығу жоспарлар туралы жариялады. Polestar әзірге тек екі көлік шығарды. Гибридті Polestar 1 купесі және толық электрлік Polestar 2 седаны. Polestar 3 жол талғамайтын көлігінен кейін 2023 жылы шағын Polestar 4 кроссовер және Polestar 5 спорттық седаны шығады деген хабар бар.